Елбасы биылғы жолдауында мүмкіндігі шектеулі жандардың қоғамға етене араласуына қолдау көрсетіп, қажетті жағдай жасауды тапсырған еді. Осыған орай бүгін Алматыда мен сияқты мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Екі қолға бір күрек табылса деген үмітпен келген азаматтардың қарасы көп. Жәрмеңкеде Алматыдағы 10-ға жуық ірі кәсіпорындар мен өндіріс ошақтары жұмыс орындарын ұсынды. Нәтижесінде 30 адам жаңа жұмысқа құжаттарын тапсырды. Азамат Ермаханов бірінші топтағы мүгедек. Осыдан 13 жыл бұрын көлік апатына түсіп, ауыр жарақаттың салдарынан арбаға танылды. Алайда атпалдай Азамат алақан жайып жәрдем сұрағаннан аулақ, керісінше қоғамға көмегі тиетін жұмыс қарастырып, еңбек етуге ынталы. Үйде жатқаннан гөрі жұмыспен айналысқан жақсы енді. Көбіне бізде енді мүгедектерге мүмкіндігі шектеулі деп жатады. Біз өзіміз дәлелдегіміз келеді. Бұл жолы жұмыс орындарын ұсынған мекемелер қатарында әдеттегідей тігін цехтар мен сән салондары ғана емес, кондитер фабрикалар мен ірі кәсіпорындар, байланыс операторларын талап еткен компаниялар бар. Ал кәсіби тәжірибесі жоқ жандарға ұйымдастырушылар арнайы дайындық курстарын ұсынып, еңбек құқығына қатысты кеңестер берді. Болашақта әрі қарай жалғасы болады деп есептейміз, себебі қазіргі нормативтік құжаттар дайындалып жатыр. Ол жерде жаңа мүмкіншілігі шектелген адамдардың көп жағдайын қарастырып, көп жеңілдік жасай алатын предложениялар кіргізіліп жатыр. Оның бәрі құпталады деп үміттенеміз. Кәсіпкерлердің арасында осындай бүгінгідей талдау жүргізіп, соларға насихат жасау керек. Қандай пайдалары бар? Ал енді халықаралық деңгейде бұлай зерттеулер қарасақ, мүгедектер өзінің істеген жұмысына сондай жақсы қарап, сондай бір жоғарғы сапасы жоғары жұмыс жасайды екен. Бүгінде Алматы бойынша 35 мың мүмкіндігі шектеулі адам есепте тұр. Олардың тең жартысы еңбек етуге, әлеуметтік жағдайын жақсартуға қабілетті. Ал бүгінгі жәрмеңке нәтижесінде тағы 30 азамат тұрақты жұмыс орындарын тапты. Әйгерім Мосина, Талғат Бекпенбетов, ұлттық арна.